Бүгін қалам ұстап, жұрттың жанашыры болған журналистердің төл мерекесі. Жылдағы дәстүрге салып, қаламгерлердің еңбегін елеп, шаһар басшысынан бастап, Нұр Отан партиясына дейін қалыс қалмай марапаттады. Өңірлік журналистикаға сүбелі үлес қосқан тілшілер қауымы осылайша алғысқа бөленді. Тізімнің ішінде біздің журналистерден бастап, таспагер, коммерциялық директор тіпті темір тұлпары мен тілшілерді тасыған жүргізушілер де бар. Нұр Отанның марапаттауына келген журналистер қауымының жиыны әдеттегідей қызықты басталды. Бұл күні бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің көңіл күйі де әдеттегіден ерекше болды. Мұнда Нұр Отанмен бірге атқарылып жатқан бірегей жұмыстар сөз болып, алда да талай белестерді бағындырамыз деген сенім білдірілді. Журналистер де өз еңбектерінің еленіп жатқанына риза кейіпте. Халықтық партия өкілдеріне алғыс айтты. Құрметті біздің әріптестер, баршаңыздың мағдарымыз байланыс және ақпарат қызметкерлері күнімен шын жүректен құттықтаймын. Қашандарына қызығымен қиыншылығы мол жолдағы еңбектеріңіз жемісті болсын. Нұр Отан партиясына рахмет, біздің барлығымызды шақырып, еңбегімізді елеп, бүгін міне барлығымызды марапаттап, қуанышты көтеріңкі көңіл күй сыйлап жатқандарына барлығына үлкен ризашылығымды білдіремін. Сөздің емес істің адамдары байланыс және ақпарат күнін дәстүрге сай өткізді. Жылына бір рет келетін мейрамды тілшілер қауымы апта басынан тойлауды әдетке айналдырған. Осы күндері қолына қағаз бен қалам алып, сөз мұратын қару еткен, халық пен билік арасындағы алтын көпір саналатын журналистер жаздың шуақты күнінде мол марапатқа ие болды. Осылайша бойларына бір жылға жететін күш жинап, қызу жұмысқа кірісті. Біріншіден бізді бүгінгі мерекемізбен құттықтап жатқан қала әкімдігіне алғысымды айтқым келеді. Әрдайым біз материалдар дайындаған кезде бізге көмектесіп, мәліметтермен болсын, бізбен бірге жаңағы мақала дайындауға бірге барғанда болсын, әрдайым қолдау көрсетіп жүреді. Ал шаһар басшысы еліміздің көркейіп дамуына аймақтық бұқаралық ақпарат құралдарының еңбегін елеп, өз үлестерін қосып келген тілге тиек етті. Бұл мерекелік марапаттауда республикалық және жамбылдық журналистермен қоса фото тілшілер алғысқа ие болды. Сонымен қатар бақ және телеарна тілшілері де бар. Марапатталған жандардың ішінде 77 телеарнасының таспагері Әділбек Самаликов пен бас инженер Рысбек Қаттабаев тәлінді. Осылайша 12 айда бір келер төр мерекеде ақпарат иелері алғысқа кенелді.